Эфирде жаңалықтар. Аймақтағы 18 кәсіпорынның жұмысшыларға берешегі 32 миллион теңгеге жеткен. Мұны мемлекеттік еңбек инспекторлары облыстағы кәсіпкерлік субъектілеріне жүргізген тексеру кезінде анықтады. Сондай-ақ шетелдік жұмыс күші тартылған мекемелерде еңбек заңдылықтарының сақталуы тексерілген. Еңбек кодексін бұзған тұлғаларға қатысты 128 әкімшілік құқық бұзушылық іс қозғалып, жұмысшылардың жалақы қарыздары қайтарылды. Бұл туралы облыстық бақылау жөніндегі басқарма басшысының міндетін атқарушы Талант Ерманов мәлімдеді. Айтуынша, прокуратура қызметкерлерімен бірлесе жүргізген іс-шара нәтижесінде 215 жұмыскердің 31,8 миллион теңге берешегі өтеліп, жұмыс берушілерге 2,4 миллион теңге айыппұл салынды. Айта кету керек, былтыр еңбек қызметіне байланысты 45 жазатайым оқиға тіркеліп, 16 адам қаза тапты. Талдау көрсеткенде өндірістік жарақаттанулар көп жағдайда мұнай газ, күзет қызметі, электр энергетика салаларында орын алған. Өткен жылдың қорытындысымен біздің облыста 1728 өтініш басқармаға тіркелген, оның барлығына заңға сәйкес заңнама талаптарына сәйкес жауаптар берілген, қарау мерзімдеріне байланысты ешқандай бұзушылық анықталған жоқ. Басқарманың тарапынан 2023 жылы 315 тексеру жұмыстары жүргізілген, нәтижесімен 258 нұсқама берілген, 331 әкімшілік іс қозғалып, 43,5 миллион теңге айыппұл салынған. Күнделікті осы облыс әкімдігінің ғимаратында біздің мемлекеттік еңбек инспекторлары мен құрылыс инспекторлары күнделікті қызмет алушыларға кеңес консультация беруге дайын, күнделікті консультациясын беріп отыр.